Қызылорда облысында мемлекеттік бағдарламалар арқылы ауыл аймақтың әлеуеті арта түсуде. Екі жобаларда аясында Ақжарма ауылында күріш шақтайтын шағын зауыт іске қосылып, елді мекеннің сапалы өнім шығаруға мүмкіндік туды. Сондай-ақ апатты жағдайдағы Айтек су торабын қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова Сырдария ауданында болып, өлкенің тыныс тіршілігімен танысып қайтты. Сырдариялық дихандар үшін Айтек су торабының маңызы зор. Каналдар жүйесіне су жеткізетін гидронысанның былтыр темір-бетон қабырғалары сыр беріп, апатты деп танылған болатын. Жөндеу жұмыстарын биыл қолға алмаса су реттегіш тоспа істен шығар еді. Бірақ жыл басында облыс бюджетінен қаржы бөлініп, шұғыл шаралар қабылданды. Облыс әкімі су торабының жөндеу жұмыстарын уақытылы аяқтауды тапсырды. Үкіметтен 700 миллион қаражат бөлініп отыр. Осы гидрожылды ары қарай қалпына келтіру құжаттамалары дайындалып жатыр. Биылғы 31 декабрьге дейін осы жұмыстарды мен атқарып өлем. Ал егін маусымында су тапшылығына қарамастан аудан еңбеккерлері ақ күріштен мол өнім алуға ниетті. Сыр салысының шығыны жақсы. Қазір егістік алқапта жиын-терім жұмыстары қызу жүріп жатыр. Әзірге дәнді дақылдың 40%-ға жуығы қамбаға құйылды. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова күрішшілермен жүздесіп, егіннің жайымен танысты. 15-ші қазанға дейін егін соңғы бітеді, орып бітеді деп жоспарлап отырмыз. Енді қазір осы аудандан Нұрсұлтан қаласына жәрменкеге біздің көршілер өз өнімдерін алып кетті, бақша алып кетті. Сондықтан жақсы өнім бел болып жатыр. Биыл егіні бітік шыққан Ақжарма ауылында жаңадан күршақтау зауыты іске қосылды. Жобаның жалпы құны 56 миллион теңге. Мемлекет қолдауының арқасында елді мекен диқандары сыр салысын өздері өңдеп қана қоймай, ел нарығына шығаруды көздеп отыр. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.